Қазақстан облысы Шымкентте негізі керек нәрсенің барлығы адамның қанымен жасалады. Бұл өкпелесін билік, өкпелемесін, расында солай. Қалада светофор керек пе? Біреу сол жерде өлу керек. Қалада жол аяқ керек пе? Біреу сол жерде басу керек. Мінекей, біздің қанымыздың барлығын төкпейінше, сонда бұлардың соңына дейін ақылы кірмей ма? Тек қана адам өлімі керек пе? Міне, қаңтарда адам өлмей реформа да болмайтын болды. Қанша адам құрбан, 230 адам құрбан қылмай реформа болмайтын болды. Сонда бұған дейін реформа жасаса бастарына келмеді ма? Бір-бірімен соның алдында шешіп алса болмады ма? Қашан Қазақстанда адамды өлтіріп барып, одан кейін жөндеу жасау деген осындай саясат тоқтайды. Бұған өкпелей ме, өкпелемей ме билік қорықпау керек. Мінекей, ауылдағы барлық азаматтар айтқысы келеді, айтып жатыр тығылып, камераға түспей ақ. Бақытжан, айып етпе, біз айтсақ, аузымыздан шықсақ, АСП-дан кесіп тастайды, әлеуметтік көмекті қысқартып тастайды, жұмыстан шығарып тастайды. Бұл неткен билік болды? Шөкеев, міне сенің ауылың ғой, сенің ауылың. Тоқаев пен президентіміз Тоқаев мінекей ертең конституциялық реформа, референдум өткізбекші. Конституция бойынша Тоқаев біздің Қазақстандағы азаматтардың өмірінің гаранты, гарант безопасности граждан Казахстана деп айтылады. Мінекей, ол гарант қандай гарант, егер балалар өліп атса, ересектер өліп атса, өлім адамды қаусып атса, ауру болсын, анау болсын, барлық жерде ақсап жатқан әлеумет пен экономика. Біздің бәрімізді өлтіріп барып, кіммен сонда болмақшысыздар? Айтпақым болғаны осы. Ашулы болса да, әрине, айтып жатқанымыз осы. Қайтейін енді? Бала түсті, мен өзім түсірдім. Бассейн керек деп сұрады. Екі періште соны сұрады. Есесіне екі періштенің өмірін алып кетті. Әкімнің, биліктің шолақтығы, ақсақтығы баланың өмірін қиып кетті. Әрине, мен бұған билікті кінәлаймын. Қайда мында шомылу орны екен? Сол күні осында жаңа маёвка қылып балалар демалып жатыр деді. Яғни ауылдың барлығы осы жерге демалатын орын болды ғой. Үш құдығы. Неге онда осы жерге қоймасқа? Осыны балалар, ақыры кішкене балалар шомылып жатыр екен. Неге солардың өмірін қорғап қалатын қорғаушыны қоймасқа, басқа іске әрекеттер жасамасқа? Бассейн, екі күннің бірінде осы биліктегі оңбағандар жәлептермен демалып жатады ғой бассейнде, саунада. Сол бассейннің бірін әкеліп салса, өлдіңдер ме? Өлдіңдер ме? Бәрін жеп жатсыңдар. Ауыздарыңа да, арттарыңа да тықпаған жерлерің қалмады ғой. Балалардың көз жасына қалмай соны істеп берсеңдер болмай ма? Болмас па еді осы ауылда? Қандай бай ауылдың бір тұқым, совхоздың орталығы тұқым, бәрін сатып бітті. Сатып жатқанның бәрі әкімдер, сатып жатқанның бәрі биліктегілер. Қарапайым халық тек аузын ашып қарап отыр. Қаналған халықты ары қарай қанай беру түбі жақсылыққа әкелмейді. Бұл тек қана тағы замандағы жабайылар ғана тірі адамды құрбандыққа шалып, содан кейін жақсылық тілейтін. Біздің билік қатты адасты. Біздің билік қатты адасты. Сіздермен болған Бақытжан Көпбаев. Сау саламат болыңыздар, жақсылықта жолығайық.